Татарстан Яңғасыр каналында Тояну нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймел арашыда жеткер аласыз. Яшылге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешме өгізіні, ақ нейтралитет белгісі. Яңа ел хәркім үшін, әлбәттә, нәтижелер ясау шыры. Республика біз үшін бұйыл ең жеңілдерінен болды деп әйтіп болмай. Бүгін біз ең мұхим уақиғаларға тоқталып кетерге тырышырбыз. Рафиға әфенді, міне республика біздің ішкі саясаты үшін мұхим болған бұйылының түп уақиғасы деп сіз нәрсені атай аласыз? Әлбәттә, миңа енді міне дин өлкәсінде эшләүче кеше буларак, шиксез міне Болгарда Болгар академиясының ашылуы болды. Шундан да бүгінгі күндә міне Болгар академиясы инде ол нинди дә булса дини оқу йортыгына түгел, бүгінгі күндә диннең міне ул хакта әле бәлки сез булар, диннең әһәмияте арта дип әйтергә мөмкин. Чөнки бүгінгі күндә дин, дини ишмалар міне безнең милләтне саклау, телне саклау өчен аларның ролләре көннән-көн арта. Шуңа күрә дә инде міне Болгар ислам академиясы үзенә күрә міне шушы милләтне аннары біздің традицияларын сақлау үшін ол бір мұхим үлкә боларақ ашылды, әм өзінің шәнлігін шыл генәшті алып бары деп өлем. Руслан, сен мұны нәрселерге тоқталып ұзыр едің түп уақиға біздің республика өзінің ішкі саясаты үшін? Тілі бізді тұйу мәктәплерді, шүнкі ол енді... Икі сағатке қалдыру. Тұйу дегені қайбіреулер аңламасқа мүмкін. Білесі ма, мен қатырлей мені, ярты елік менден бірінші интервью алғанлар мені бұл мәселе бойынша. Мен солай айттым. Аны тыялар, екі сағат кәді қалдырмайлар, бір сағат кәді қалдырмайлар. Шынке ол Мәскәуінің болған стратегиясы. Біз тіл тұрында таған сөйлешіріміз. Ремзел Абай, сіздің үшін 2017 ел, сіздің фикеріңізше, республика үшін қайсы яқтан істе қалды? Салқын жай. Салқын жай? Ұзын-ұзын яңғыр. Инде жай болмас деген кәйіплерін ешедік, ләкен шушы салқын жайда оңыз зор болды. Республиканың да 3 миллионан артық оңыз соңғы елларда алуы, қатта ғажап шынки қадатта қырлық бола деп шындай республикаға, ауылдаға яшайын қалыққа, ғыммен қазіргі Татарстанның донына әлі тә икмәк өстіру ұшылайынды. Әлбәттә, икмәк өстіруінің бір зияны бар екенің бәйесі түшіп кетәділер. Ол біріншісі, екіншісі, оңай деп әйтмейм мен аны, ләкен ол болған қал милли аң, милли мәсәлә күн тәртібіне кіріп көтерілә башлады. Милли әлбәттә мондай мәгънәдә керек болмас еді, ләкен барыбір милләт бар екен, милләтнең өстендә қорқынычлар да бар екен деген кәйіп туды һәм шушы милли темаға қатнашучы кешеләр артты, милли темаға язылған мәкаләләр, тапшырулар артты. Бу істе қалачак, демәк безнең милли аспект һәм шул исәптән шушы таяныш нуктасында гел тикшерелә торган тел, мәдәният, милләт үше республиканың язмышы мәсьәләсе алгыга чыга һәм йоклап ятучылар, пысып утыручылар белсеннәр. Хәзер шушы 17-нче елдан инкыйлап исе килгән шушы елдан башлап безнең миллибез, милләтебез һәм республикабызның язмышы алга чыга. Міне, халық ұянды, дейді Ремзел Абай. Фәндес Абай, сіздің фикіріңізше түп сынаулар нәрсе білен бәйлі республика біз үшін? Бик көп мүмкіншіліктері біз бар еді милли саясатта, мәғарифте, жоғары оқу орындарында татарша оқыту, профессионал культураны, сәнғатіне өстіру. Ол мүмкіншіліктерден біз әз пайдаландық, пайдаланғанда жоғалттық, мәселен, гуманитар институт һәм башқалар бітті. Міне шул милли саясатыбызның тискәре нәтижелері бүгін келіп шықты. Яман шеш кебек тишелеп. Шул 10 соңгы 15-20 елда нәрсә шешкәнне бүген урабыз. Шуның нәтиҗәсе бүген. Сез ничек бер пессимистик рухта гына сөйләшәсез, шул вакытта гына гуманитарны шул вакытта без сөйләшә башладыгыз. Монда милли университет турында да сүзләр чыга башлады, без моңа сөенергә тиешбез. Юк, ул гына түгел. Ул гына түгел. Әйдәгез, бер видеозма. Суверенитет игълан иткәннән соң, суверенитет игълан иткәннән соң, бірінші сөз етіп әйтелді, түп идея дәулетінің идеясы етіп, Татарстан суверенитетінің милли түсмірі болуға тиіш түгел деп. Һәм шушы саясат алып барылды. Міне шул милли түсмірі болмасын деген саясатның бүгін ашы жемішлерін татыйбыз. Венера, не үшін мен қызыл түрттемеге бастым? Әнді сабының милли саясатының дұрыс болмау іске түші дегенде, менің іштен ендедір қаршылығым шыға шул турда. Ашық етіп әйтерге керек. Кімнің милли саясаты? Татарстанның ма? Россияның ма?
Идел бой округының ма? Не, бұл шынан да бит қызық бит. Біріншіден, екіншіден, хәм, қайсы уақыттағы милли саясат. Фәнде Сабайның айткенне қарағанда ол 2000-ші иллар ма, 10-ші иллар ма, 17-ші иллар ма. Менімше, бұл қатлаулы темаға кіргенде, таңырға бұла, әйе таңырға бұла, біздің милли саясатыбыз, хәм, милли тұрмышыбыз, бік шәп бара деген, нендедір матурланған әкиятінің ұқасы бұршылуы. Яғни милли саясат деп біз ғыруланып яшадық, Аллаға шүкір имен яшы біз маға қадар шулай яшадық. Ләкін шушы әйбірінің көпмедір дәрежеде миф әкият болуы, әм толерантлықның да, тигізлікнің да, әм милетлерге яқшы мүнәсәбәтнің да, әм милли ішләріміздің нәтижелігі турында тезисларға, анды мақтануларға тап түша башлады. Әдегіз видеозманы қарабыз, ғанары дауам етірбіз. В нынешних условиях ведущим фактором является не сколько сама форма отношений республики и федерального центра, сколько их содержание, возможность находить взаимоприемлемые решения возникающих вопросов в общих интересах. Чөнки беренче мәртәбә менә инде яңа шартларында Рәсәйдә ислам диненең аның белем алуының системасы барлыкка килде. Без инде ел башыннан башларбыз, менә Татфонбанкның җимерелү хакында без судебездә җыелышып шулай сөйләштек, менә республикабызның эчке сәясәтенә ни дәрәҗәдә сынау булды ул, Руслан, синең фикереңчә? Шуннан башланды инде ул. Татфонбанктан башланды анарсын келесуны, ұзақламадылар анарсын біздің тіл мәселесі келіп шықты. Қазір енді республиканың болуы күн тәртібінде тұра, бәлкі болмастар, ол сұда енді 20-ші илға қатлы бік сәйір мәселе анарсын. 20-ші илда біздің жан исәп алу, шулайық біздің үшін зор проблема. Конституция керек екен ол, республика керек екен ескәтішті, договор біткәсті. Тілләрін қыса башлағаш, ол конституцияға тұтанырға мәжбур болды. Маңа қадар бір кішіне ойланмайды аның тұрында, барлығы тұрында да, шарт нәме хақында да. Алтыншы, ноябр жетісе, мен мақала язғанда күл язайдым, әр кім иқтибар етмәдіп. Иқтибар етті, медалі де, аңсы да керек. Демек, бұл конституция республика керек, ләкен аның яқлаушысы, яқларға әзір кішілері біз әзір мі, шулық түрелер бізлер әзір мі, халық әзір мі. Әнді біз сөз башланған еді Татфонбанктан. Татфонбанк мәселесі бұл бүтіней башқа. Аның бір яқтан өзе қойандыр келіп шыққан, екінші яқтан аны санацияға бермеу Мәскәу тарафынан ішленген бірінші адамларының бір седіп өйлемі. Шынки открытие фондына триллионға қадар ақша берген дейлер. Яғни, шынанда Татфонбанктан башланды бұл бәлі. Қазірінде аның жетекшісі 50 миллиард ішін 20 жинаят іші қағызған деп бүгінгіне радиодан ішіттілемі. Бәлкі бұл халық ұшанышын. Халық ұшанышы юғалты ұшынан келіп шықты. Римзел бая менің білін келішмеді, сана бұт емәлі. Юғалтыларығызның яртысынан кейім төгіл біздің өзі біз ғайыплі. Татар мәктәпләрі сұңғы елларға қадар 18-16 район өзәгінде бірсе де ашылмады. Бір уақытта да район жетекшілерін жиған шақта көп мүсі түгіз, көп мүсі түгіз деп сұрағанда, бір уақыт главалардан сұрау болмады, неге татар мәктәбі жоқ деп біздің ғайып. 94-ші елда, Юғары Совет біздің қарар қабыл етті, Милли университетін бұлдырға 95-ші елда. Мұхаммед Сабиров тұтынды, әмі кетерге мәжбүр болды, үш сүнді. Оның да инициативіз білін Юғары оқу ертларында татарша оқыту кірте башылыған еді. Мұхаммед Абей кетті, үш сүндірілді. Гуманитар институтыны талаша-талаша депутатларымыз, бір группы депутатлар, оштарға еріштік. Башта Қазан Дәулет университетіні өз қарамағында ошарға риза еді, өзінің базасында. Тарт-қалаша аштық, ташландық балалар бақшасында ғына. Оны да сөнсен деп, оның да бір дөңадан бина берділі Сөмен деген бәнденің. Ол өзінің тегі нәрсе арендай плата білен, оның бюджетін бұғып, оның сұң ақыр шекті 2005-ші елді оны да бітірдік. Мұнсына да Мәскөу ғайып түгіл.
Мансана да мескавай плетугель. Оперный театр на Холгара Шабашка Гайлендердек. Татарстан культурасын, музыкаль культурасын устыру урынна. Хазыр шетелдерде йөри торган күчмә театрга әйләнеп китте. Мансада Мәскәүнеке түгел. Менә сабый бүтенесен бер калыпларга җыелган. Менә шуларның җимешен бүген татыйбыз. Ашы җимешен татыйбыз шуның. Шуның нәтиҗәсе бүген бүтән булдырабыз. Оперный театрдан башкасына мин сезнең фикерләрегез белән килешәм. Оперный театрның барыбер Алтын Урда балеты, опера, Чатукай турындагы һәм башка адымнарын танымыйча булмый. Елга 2 мәртәбә. Артык зур вакыйгалар иде. Елга 2 мәртәбә. Калганы белән мин ризалашырга һәм өстәргә тиешмен әле. Әйе, сез әйткән нәрсә ул түрәләргә, идарә системасына да карый һәм шул вакытта менә без халык, җәмәгатьчелек, зыялылар шул кадәр гамьсез кешегә әйләндек. Безнең түрәләр Халитә, конгрессны оештыра, тегесен бирә, театрларны ача дип утырдык та, хәзер инде балаларыбызны җитәкләп мәктәпкә барудан да ваз кичтек һәм иң аяныч фаҗига менә минем өчен быелгы. Ата-аналарның шактый зур өлеше, хатын-кызлар, башка милләтенә чыкканы да, чыкмаганы да, баламны урыс классына бирәм, һәм ул егә бергә тиеш, татар теле бик кирәк түгел дип. Һәм шәһәрдә, һәм авылда. Римзил абый, менә тел мәсьәләсе хакында сөйләшүебезне без һичшиксез дәвам итербез рекламадан соң. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без 2017 елга республикабызның ішкі сәясәтендә булган иң мөһим вакыйгаларга инде туктала башладык. Менә тел мәсьәләсенә килеп җиттек, әйме? Фәндәс абый, сез инде әйтә башладыгыз. Хата үзебездә дә бар дип әйттегез. Күпме вакыт кирәк булды безгә менә шушы хатаны танырга һәм алга таба безне нәрсә көтә? Менә башка суга башлагач кына таный башладылар күбрәк. 2007 елда бер закон кабул ителде, безнең мәктәпләрне бетерергә юнәлтелгән. Милли компонентны чыгарып ташлау стандарттан. Татарстан депутатлары думада шуны бердән бер тавыштан яклап тавыш бирделәр. Шуларга бер шилдә белдерелмәде, шул депутатларны кандидатка күрсәткән безнең обком тарафыннан, җитәкчеләр тарафыннан бернинди шилдә белдерелмәде. Менә шунда безнең китте чигенү. И бүгін де, мене шушы законны бітірмейші, милли компанияны қойтармейші, принципиал рөвіште татар шауғыту, татар мәктеплерін қойтарып болмайышақ. Мене ол күреш бүгін ғына аңлы башлады қызғанышқа қаршы. Оны дәлі, мене біздің вакиллеріміз, халық вакиллеріміз аңлап жеткірмеді. Халық аңлы башлады, мұйынына башына суққаш. Анарсың, бұйыл, бүтін дүния татар конгрессы ұздарид. Ул да кризис булуын күрсәтте кызганычка. Минем конгресска менә сәбәтем бар. Менә шушы быелда нәрсә күрәбез без. Россия төбәкләрендәге татарлар Татарстан белән кызыксыналар һәм борчылалар. Чыннан да татар конгрессы белдерү ясады, ләкин гомумән әйткәндә татар җәмәгатьчелеге татар өчен Татарстаннан да күбрәк борчыла һәм мин уйлыйм, хәзерге вакытта бу минем шәхси фикерем. Татар мәсьәләсен хәл иткәндә Татарстан һәм Казан белән шөгыльләнергә вакыт. Башка җирләрдә түгел, Татарстанда татар мәсьәләсе хәл ителә, бу стратегик яңа максатны тәкъдим итәргә кирәк дип итәр идем әле хәл итә торган кешеләргә. Рафа абый, менә ничек уйлыйсыз? Руслан тыңлаганнан соң да әлегедә баягындыр пессимистлыкка бөтенә чумабыз төсле, без бик тиз нәтиҗәләр көтмибезме? Чөнки кайбер вакыйгалар бит вакыт таләп итә, шуннан соң гына аларның нәтиҗәсе булырга мөмкин. Нәтиҗәләр ясарга вакыт җитте. Менә миндә мин болай дип уйлыйм инде, минем фикерләү буенча. Мәскәүнең, әлбәттә, аның менә шушы вертикаль төзү буенча үзенең күзаллавы бар. Ул аны тормышка ашыра. Һәм инде вертикаль буенча менә икътисад өлкәсендә дә без үзгәрешләр күрдек. Хәзер инде менә ул вертикальны төзү безнең өчен иң нишкә иң четерекле төбәккә килеп җитте. Ул да булса, менә инде ул тел мәсьәләсе, милләтне саклап калу мәсьәләсе. Әлбәттә, менә Мәскәү ягыннан үзенең мантыгы бар, логика бар, ул үзләренең күзаллауларын алар тормышка ашыралар. Менә без аңар әзерме дигән. Бүген күреп торабыз бит инде, менә телләрне саклап калу өчен, безнең телне саклап калу өчен инде ул әйтәләр бит, татарча сөйләшик, татарча сөйләшү идә ул кухня телен. Хәлен ничек? Ипи бер, тоз бер дип кенә. Тел бит ул әле ул фән теле.
фен тілі, индул әдебиет тілі, матур әдебиет тілі. Аны сақлап қалу үшін институтлар керек. Мына бүгінгі күнде біздің институционализация тіліні сақлау үшін. Юққа бар, шығып бара бетін. Бұлғар академиясында мұны іншік те болса, ендедір дәрежеде тұрмыш қашырып бола ма? Шынке 2 сағат иқтияры татар тілін үйренуіне мектепте мына сіздің фикіргіше нәрсе бере? Хәм Бұлғар академиясында мұны үшін нәрсе? Бұлғар академиясы әлбетте, енді біз болғанша ол юнәлісте шығып барбыз. Бұлғар академиясы ол магистр докторларын шуңа көрә біздің үшін онда татар тілі ол міне фәнні сақлап қалу тілі. Біз онда енді біздің магистрлар, докторлар диссертация жазып, біздің татар тілінде жазылған шығанақларын барлап, аны бүгінгі күні фәнні үйленішке кіртешекләр. Олар, мәселен, татар тілінде жаза алашақлар ма шушы диссертацияларды? Әлбетте, олар бүтін татар шығанақларын оқып, ол шығанақларға анализ беріп, олар енді татар тілінде фәнни хызмәттәр жазылашақлар. Чөнки бұл ике юбилей. Біз әйтіп кеттік, Конституция біздің 25 жылығы, анарсын дәулетшілігі біздің 100 жылығы. Нәқ міне ноябрь-декабрь айында Милли Мәжіліс, Милли Идара ұйышты. Ол да нешіктір міне кең жәмәғәлішілік тарафынан нетілмәді. Дұрыс бұл. Россия мүсілманларының милли мәдәни мұқтариятты түзілді. 17-ші жылда ұзған ғасырының үш құрылтай болды. Дини, харби, һәм милли құрылтай болды. Һәм шушы ноябрь айында Уфада Милли Мәжіліс ішпей башлады. Һәм ай ярым ішләді. Яғни шыннан да бұл шараға иқтибар итәргә керек. Һәм әлі бір да сын түгіл, һәр уақытта біз бұл ішіне өткәргә тиіс. Нұқталар, анар міне сын таяныш нұқтасы боларақ, алар таяну нұқтасы боларақ, үсі стратегиясына әуелерге тиіс. Шынки біздің милли саяси стратегия біз жоқ, біздің саяси элита біз жоқ дейерлік, чөнки міне қазіргі уақытта сіз көрдіңіз, Дәулет Советында біздің депутатларымыз неше қол көтеріп тілімізді инкар етті. Демек, ол нәрсені көрсетті, біздің не стратегиясы біз жоқ. Инкар етмеді енді, ризалашты, шушындай хабар шыққанға деп айтайық. Инкар ету мында бұл контекст ашынан да оны қолданып болмайды. Нешлеп болмасын, нешлеп болмасын. Бейтараптылық көрсетсең де, ол позицияң, міне мұнда бір тауысыз... Тұқай әйткен тұтса, мескеулер йоқан деген. Венер, мұнда бүгінгі күнде оптимист, пессимист деп әйту дұрыс болмас еді, бұл реалист болу уақыты жетті. Шынки көріп тұрабыз. Бүгінгі күнде Мәскеуде бит ол міне ол административ ресурс қана түгіл. Мәскеуде, мәселен, Тишков һәм башқалар енді көптен Россиядан енді милләт болырға тиіш. Оның фәнни негізләрі бар. Бүгінгі күнде, міне ана Руслан да айтты, біз енді стратегия эшләргә тиешбіз. Милләтне саклап қалу стратегия. Дұрыс айттыңыз. Тишков, Ольга Артеменколар бізді енді 5-ші жылдан, 3-ші жылдан берілі бүтін неден информация шараларынан біздің конференцияда Римзілеу, бір яқтан қорағанда біз шөлдейміз кімдер, бізді бүтін яқылап бізге қаршы барсы деп ұтыруғына дұрыс болмаз. Әдегіз бір видеоасманы қорайық, аннар дауам етір біз. Бір құтын ішінілер біз Құранда қалдырға жеймейміз аңыз. Әгер де біз татар тілін қолданмасақ кімге керек ол? Міне біз. Әгер де біз кейде өзіміз татарша сөйлемесек кімге керек ол? Первое. Я считаю, что у нас нет никакой остроты в сфере национального, как вы выразились, вопроса. Второе. Вопрос, связанный с языком, направлен только на одно. Создать всем детям, где бы они ни проживали на территории Российской Федерации, равные стартовые условия для будущей жизни. Міне әлгі видеоазмада біз шылайық мұна ескәт шырып ұздық. Шартнаме бойынша да біз мұнда жиылышып, бек бұршылып, көп сөйлештік. Фәнді Сабый, міне шартнамесіз еші ола бізді. Сіз мұның шық көзалына кетіресіз? Әлбетті еші бола. Гражданский брак білен ешелер біт ғойлелер. Біз бүгін Россияда пропискасыз ешеліз. Россияның субъектларын федерал дәулетке тіркей тұрған Россияның конституциясы бойынша үш документ бар. Конституция өзі, федеративный договор, әм башқа түрлі договорлар деген. 11-ші статия жазылған. Бізде конституция өтмәді Россияның, тауыш бергенде референдум білен Татарстанда болмады. Федеративный договорға біз қол қоймадық. Біз Татарстанды Россия білен бәйлі тұрған бірден бір документ шартына мәгіне. Олда біткәш, біздің Россияда прописка жоқ. Шын қуақытта біз мұна Путинада яғымына ешіттік, мұна ол мұнда бізнің пресс-конференциясындағы фикірін ешіттік. Мұна Рафиға әфенді, біз мұнан сыншық қабыл етірге тиеш. Бұл бізге үміт береме?
Yok, elbette mi efendim sabıyının fikri bilen. Biz bitinde Rusya Federasyası diye tabii. Hem şuna göre indi biz Tatarstan Rusya Federasyası'nın mine o siyasi tutkalarının birisiydi. Şu isepten mine o kilişu aşağıda. Bugün gününde elbette ne договорının kilişunun bulmağı ol. Anın Rusya'nın federatif siyasi negizlerini kokşata ol. Hiç şeksiz elbette mine efendim sabıyı bilen kilişu ama ansız da yaşarga buladır. Mine Rusya Prezidenti uzunun şaşında bugün gününde ул түбәкләр ничек бар, шулай калыр дип тагын ачык итеп әйтте. Һәм инде мин аның шулай булар дип инанам, чөнки бүгенге көндә Россиянең инде түбәкләрен зурайту, кичкенәйту, тарату ул Россиянең үзенең таркалуына китерүе мөмкин. Чөнки биредә сәяси генә кушып кую түгел бит әле ул административ. Анда бик күп икътисади проблемалар килеп чыга, аннары милләтне бүлү проблемалары килеп чыга, аннары шулык элитаның үзара сугышуына китермәсме. Бик күп проблемалар бар, бәскә аны бик яхшы аңлый дип уйлыйм мин. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә менә Россиянең шушы структура сакланып калыр дип уйлыйм. Әйтеп бетермәгән җөмләне әйтим. Әйтеп бетермәгән җөмләне. Россиягә шартнамә, безнең белән шартнамә. Россиянең үзенә безгә караганда күбрәк кирәк. Чөнки безне Россиядә тирки торган документ. Бездән күбрәк кирәк. Сезнең фикерегезне ишеттек. Римзил абый, менә федерализмдан шакларга тиеш, ләкин президент вертикальның бер өлеше буларак президентның хәле шундый, аны аңларга кирәк. Ләкин президент артында халык тора икән, һәм аның белгечләре, экспертлары тора икән, сәясәтчеләре тора икән, депутатлары тора икән, алар үзенең күңелендәгесен, халкының ниятен әйтеп җиткерергә тиеш. Безнең хакыбыз бар, үзебезнең республикабызны, федерализмны, Россиядагы татарларны якларга тиеш. Без якламасак, сез аны нинди формада күрәсез? Теләсә нинди формада, мәсәлән, мин мәкалә язам, монда килдем, чыгыш ясыйм, мин бит президент риза булды дип, ул риза булсын. Ләкин мин федерализмны һәм Татарстанны, Татарстанның милләтен һәм татар милләтен якларга тиеш. Римзилә, минем сезгә бер сорауым бар. Безнең тапшыруыбыз инде ахырына якынлашты. Менә без бүген бик күп кенә негатив якларны да алдык, проблемалар калкып чыкты дидек. Менә уңай якка үзгәрешләрне менә республикабызда булган ичке сәясәттә нәрсәләрдә күрәсез? Мин әйттем, милләтнең уянышын шушы эшләр белән милләтне уяттылар. Менә халыкның ниятен белдерә торган зыялылар кирәк. Таяну нуктасы тапшыруы менә шушы эшкә алынды. Ягъни безнең әле экспертларыбыз, сәясәтчеләребез чыннан да аз. Шушында 4-6 кеше табуы бик җиңел түгелдер. Кайберләр генә киләсе дә килми, хәтта нишендер шул кайбер. Ләкин менә шушы халык трибунасы һәм халыкның матбугатта, җәмәгатьчелектә үзенең теләген әйтергә тырышуы һәм аның чыннан да хокук юл белән көрәшүе ул уңай эш һәм бердән бер киләчәккә юл саба торган эш. Хәзер укытучылар, борчылган укытучылар языша, WhatsApp-та яша, языша, интернетта языша, матбугатта язалар. Ягъни халык үз язмышын үзенә калырга тиеш һәм аның таяну нуктасы булып зыялы хокукны булган чын яклаучыларны үз арабызда үстерергә һәм аларның үзләрен якларга, аларны сатмаска, аларны рәнҗетүгә бирмәскә һәм карасак, Мәскәүдән без телевизордан күрәбез, дистәләрчә кеше көн сайын өрүп торабыз. Нәрсәгә каршы Татарстан моделе таркала. Ачыктан ачык әйтергә кирәк. Ул таркала. Безнең яңа модель бармы? Яңа модель юк, кызганычка каршы. Моның хакта бәхәсләр бармы? Моның хакта бәхәсләр юк. Моның да вакыт күрсәтәчәк әлбәттә. Рафиг әфәнде, республикабыз үсешендә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш сезнең фикерегезчә? Модели димәк. Руслан, менә бүгенге көндә мин иң уңае дип саныйм, аны чыннан да бер позитив моментны күрсәтергә мөмкин. Менә бүгенге көндә татар бит инде ул бик интеллектуаль алга киткән. Бүгенге көндә менә татар зыялылары, татар милләтчеләре өчен, татарның бөтен элитасы өчен утырып алға стратегия эшләү вакыты җитте. Менә шул кирәк бүгенге көндә. Безнең бөтен потенциаль мөмкинлекләребез бар. Менә бүген әгәр дә без шуны эшләй алсак, һич шиксез без бик күп проблемаларны хәл итәбез. Әгәр дә шулай булмас, әлбәттә күрәбез бит инде бүген. Менә инде телне дә саклап калу өчен без инде хәзер мәдәни компонентларны алга таба тәрәргә тиешбез, чөнки безнең инде теге бәлки административ ресурслар кимиде. Шуңа күрә бүгенге көндә менә безгә халыкка туплан
тырысып, бірге ұттырып, нашушы стратегияны шлесек, біз енді милет соқланып қала деп айта шалақ. Татарстанды татарсыз қалдырмау, мына ол біздің модель. Татарстан һәм Россиядағы татарларының бірдәмлігі, мына ол біздің модель. Алдыңғы технологияны қолдану, мына ол біздің модель. Мыннан біз воз кеше ірге тиіш. Хәтта жетекшілеріміз шегінген уақытта. Ремзил абай, біздің шыннан да үмітлеріміз зор, һәм келесі жылға да біз зор үмітлер белән кіребіз. Тыныш, имин, тұрмышлар тіләп, сау болашабыз, исән имин болығыз.